Мас күйінде көлік тізгіндеп екі полицейдің өліміне себепші болған Азат Азаматовқа қатысты бүгін сот үкімі шықты. Алматы облысы Қарасай ауданының сотында бір айдан астам уақыт қаралған істе экс-полицейдің кінәсі толық дәлелденіп 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол жазасының қауіптілігі орташа дәрежедегі мекемеде өтейді, сондай-ақ өмір бойына көлік жүргізу құқығынан айырылды. Алайда қаза тапқандардың туыстары судья шешіміне көңілдері толмайтынын айтты. Тілшіміз айтсын. Карантин кезінде көпшілікті дүрліктірген іске бүгін ақыры нүкте қойылды. Қылмыстық іске байланысты сот отырысы қыркүйек айында басталған. Куәгерлер мен жәбірленуші тараптың барлығы тыңдалып, қылмыскер Азат Азаматов өз кінәсін толығымен мойындады. Істі қараған судья Мәди Көшікбаевтың сөзінше, Азаматовқа ең ауыр жаза тағайындалған. 145-1 бабының 4-ші бөлігіне сәйкес жаза 7 жылдан 10 жылға дейін деп көрсетілген. Қылмыстың сипатын, келген зардаптарды, зақымдарды ескеріп, алып отырғаннан жайын бар екенін ескеріп, сот ең жоғары жаза 10 жыл бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Ал жәбірленуші тарап кінәліге жеңіл жаза тағайындалғанын айтады. Қайғыдан қан жұтқан отбасы Азат Азаматовтың өзі де әке шешесі де келіп кешірім сұрауға жараған жоқ. Өмір бойы түрмеге тоғытылса да аздық етеді дейді. Максимальный алу керек еді 10 жыл деген ертең ақы шығады ғой. Менің балам 40-қа келмей кетті, ол 40-қа келгенде шығады. Үш баласы жетім қалды, баласын көре алмай қалды. Күткен баласын. Бала жетім өлсе де не деп айтамыз, папаң қайда дегенде. Сот мырзаның айтуына қарағанда заңнан артық шалмаймыз деп тұр. Негізінде Алла жазасын берсін деймін. Заңнан кейін жазасын Алла берсін. Азат Азаматов қос полицейдің отбасына қалалық полиция департаментіне және тергеу кезінде сараптама жүргізуге кеткен қаржыны қоса есептегенде 67 миллион теңгеге жуық шығын төлеуге міндеттелді. Айта кетейік, қайғылы оқиға 25 мамырда Алматы облысының Қарасай ауданында болған. Азат Азаматов мас күйінде BMW автокөлігімен блокбекеттегі бетон қоршауға, содан соң патруль көлігіне соғылған. Салдарынан екі полицей қаза тапты. Нұрхан Нұрланұлы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысы.